Армысыздар, сіздермен бірге диаспорас. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы біздің бағдарламада. Жылыту маусымы басталғалы Қазақстанда 124 адам көмірқышқыл газынан уланған. Жамбыл облысында көктайғақ салдарынан тас жолда 300 көлік кептелісте тұрып қалды. Алматыда пәтер тонаушылар қолға түсті. Төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше Қазақстанда жылыту маусымы басталғалы бері 124 адам көмірқышқыл газынан уланған. Оның басты себебі өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамау. Соңғы рет осындай қайғылы оқиға Шымкент қаласындағы шағын аудандардың бірінде болған. Үйдегі пештің дұрыс жасамауынан үй иесі көз жұмды. Сондай-ақ тағы 3 адам зардап шеккен. Дәл осындай себеппен Ұлытау өңірінде де 3 адам қаза тапты. Ал Шахтинскіде полицейлер ер адамды өрттен аман алып шықты. Гараждың өртеніп жатқанын өтіп бара жатқан кісі байқап, шұғыл түрде 112-ге хабарласқан. Кейін белгілі болғандай 43 жастағы тұрғын гаражда түнеп шықпақшы болған екен. Газ оттығын қосып, оны абайсызда құлатып алған. Салдарынан 6 шаршы метр аумақты өрт шарпыған. Ер адам шығар есікке жете бергенде көмірқышқыл газынан есінен танған. Қазір оның жағдайына қауіп төніп тұрған жоқ. Түркістан облысында болған өртте дереу сөндірілді. Тәртіп сақшылары мен өрт сөндірушілер бүтін бір отбасын аман алып қалды. Жеке сектордағы өртті жедел әрекет ету жөніндегі арнайы жасақ мүшелері байқаған екен. Олар бірден өрт сөндірушілерді шақырған. Кейін екі қабатты үйдің шатырындағы шөп өртенгені белгілі болды. Мына постта тұрған жігіттеріміз мен собырлы балдары бізді үйіміздің от шығып үйімізге өткізмей бірінші көмек көрсетіп көршіге де өтмеді, қорадың малдарын шығарды. Алла разы болсын бұл жігіттеріміздің. Қазақстанда осы маусымда 2800-ге жуық өрт оқиғасы тіркелгенін атап өткім келеді. Құтқарушылар қазақстандықтарды қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Алматыда үй тонаумен айналысатын қылмыскерлер ұсталды. Ұрылар тонауды күндіз ғана, яғни тұрғындардың көпшілігі жұмыста болған кезде жасап жүрген. Қылмыстық полицияның мәліметінше ұсталғандар кем дегенде 4 пәтер тонап үлгерген. Олармен бірге ұрланған мүлікті сатып алушы әйелде қамауға алынды. Күдіктілер Ақбұлақ шағын ауданындағы пәтерді тонаудан кейін ұсталды. Ол кезде қылмыскерлер үй иесінің 1,5 миллион теңгеден астам сомманы құрайтын мүлкін ұрлап кеткен. Елордада үй тонаумен айналысқан ұрылар бақылау камерасына түсіп қалған. Үй иесінің айтуынша оның пәтеріне ұрылардың кіргенін ол телефондағы қосымшадан бақылап отырған. Қылмыскерлер камераны көре сала бірден есікті жауып қашып кетіпті. Әйелдің айтуынша олар бірнеше күн бойы тұрғын үйдің кіреберісін айналшақтап алдын ала пәтердің кілттерін дайындаған көрінеді. Ақмола облысында шетел азаматынан құны 3 миллион теңгені құрайтын есірткі тәркіленді. Тәжікстан азаматы елге жұмысқа орналасу үшін келген. Бірақ кейін бұл тек сылтау болып шыққан анықталды. Ер адам негізгі жалақыны диллер ретінде тауып отырған. Ол тыйым салынған заттарды тек бір аймақта ғана емес, сонымен қатар көрші облыстарда да сатқан. Ұстау кезінде тәртіп сақшылары қылмыскерден салмағы 965 граммнан асатын кірпіш түрінде оралған целлофан пакет тауып тәркіледі. Тағы бір есірткі тасымалдаушы Павлодар облысында ұсталды. 19 жастағы жігіт синтетикалық заттарды әр жерге тығып қалдырып отырған. В ходе личного обыска указанного лица. Аталған тұлғаны жеке тінту барысында кірпіш түрінде тығыздалған зат табылды. Медициналық сараптаманың қорытындысына сәйкес, бұл салмағы 1 келіге жуық наша екені анықталды. Қылмыскер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Жамбыл облысында тас жолда 300-ге жуық көлік кептелісте тұрып қалды. Алматы, Ташкент, Термез тас жолында қатты жел, көктайғақ және көру мүмкіндігінің шектелуіне байланысты көлік қозғалысы тоқтатылған. Автокөлік жүргізушілерінің діттеген жеріне жетуіне көмектесу үшін учаскелік полиция қызметкерлері көлік колонналарын ұйымдастырып, олармен бірге еріп жүрді. Қазір бәрін тазалаймыз, сосын бірінші осы жақты алып кетеміз, үй ата жақтан шетіп басымыз. Өйткені асы жауып қалды, ол жақтан қалып ашық қалды, машина жүрген қалды өз басы. Осымен жаңалықтар легі тәмәм. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.